Бас қаламыздың туған күні тек мерекелік шаралармен ғана шектелмейді. Әр өңір елордамызға сыйлық жасап, сый көрсетеді. Мәселен, Алматы облысы аумағы 15 гектар болатын ауқымды саябақты сыйға тартты. Осыған дейін бұл парк Арай деп аталатын. Енді жетісулықтар саябақты тарихи мекенге айналдырып, атауын да өз өңірлерімен аттас етті. Жаңа нысандарды президенттің өзі аралап, оң бағасын берді. Мына парк, елбірден бұл жетісу парк деп аталатын болады. Сондықтан жетісудың барлық өңірінің қызық жерлері, туристік объектілері барлығы осы жерде көрініп тұр. Мынау атымызда тұрған каньон, үлкен мына жетісудың суының бәрі ағып жатыр. Балаларға демалатын жер, сол жерде 5000 жылдық ағаштар бар, сонда салынып жатыр. Сондықтан мінекей Алматы облысының артистері келіп, біздің көңілімізді көтеріп жатыр. Бұл жерден жетісу жерінің ерекше нысандары мен ғажайып табиғатын көре аласыз. Алатаудың жеті жотасын көрсететін аркадан өткеннен кейін түйе жетектеген керуенге кез боласыз. Ол жетісудың ұлы жібек жолының бойында орналасқандығын білдіреді. Шаған аллеясы, таңбалы тас пен шарын шатқалына да сапар шеткенде күй кешесіз. Су бұрқақтарының өзі Іле өзені мен Балқаш көлінің кішірейтілген нұсқасы бойынша салынған. Оған қоса сурет, мүсін өнерінің де сабақтастығына куә боласыз. Алматының апорты да саябақтың ажарын ашып тұр. Астана біздің қазақ елінің кіндігі ордасы, ақ ордамыз осы жерде. Барлығы осы жерде түйінделген десек, сол Астана қаласының ең ортасында жетісу жер жәннатының бүкіл бояуы осы саябақта деп ойлаймыз. Сондықтан бұл ынтымақ пен бірліктің, ырыс пен берекенің жері, жер жәннаты жетісу десек, сол жер жәннатының бір көрінісі осы жерде. Бір сөзбен айтқанда, еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін демалуға барлық жағдай жасалған. Ойын алаңдары, тамақ ішетін орындар мен 70 көлікке арналған автотұрақ та бар. Саябақтың ашылу салтанатына жиналған халықтың қуанышында шек жоқ. Мен өзім жер жәннаты жетісудан қонаққа келіп жатырмын Астанаға. Астананың 20 жылдық мерейтойына біздің жетісудың амандық баталбақтың жасап әкелген мына тарихқа толы сыйлығы көңілімізден шығып жатыр. Астаналықтардың көңілінен шығады деп ойлаймын. Астананың 20 жылдық мерейтойына арнап жасаған сыйлығы Алматы облысының. Сол үшін өте керемет. Кіреберістен бастап Алатауының шыңдарын кіреберісіне орналастырған екен. Ол өте керемет бір өзі сондай бір көрініс болып тұр. Мына оң жағыңызда Балқаш көлі мен бәрі үйлесіп неге шарын шатқалына да келіп осы жерде нелерден сахнада көріністер қойып жатыр. Өте керемет. Астана еліміздің жетістігі. Бас қаламыздың гүлденуіне қаланың әрбір тұрғыны үлес қосып келеді.